Петропавл қаласында төтенше жағдай жарияланды. Бұған бірден бір себеп Есіл өзенінің ернеуінен асып шаһарға жетуі. Қызыл су кеше түнде халық шырт ұйқыда жатқанда былғары зауытындағы 100-ден астам үйді басты. Қазір бұл жерде құтқарушылар адамдарды эвакуациялап, үй жануарларын да қауіпсіз жерге шығарып жатыр. Былғары зауытына жедел түрде аймақ басшысы Құмар Ақсақалов барып жағдайды бақылады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бұндай тасқынды тіпті егде жастағыларда қиындықпен еске алады. Жергілікті тұрғындардың айтуы бойынша бұндай көлемдегі қызыл су бұнда соңғы рет 1984 жылы келіпті. Дәл қазір былғары зауытындағы 100-ден аса үйді су басқан. Жергілікті тұрғындар өздерінің мүлкін қайықпен жағаға шығару үстінде. Былғары зауытындағы Рыжов көшесінің жартысын су басқан. Үйлері тасқын астында қалған тұрғындарды құтқарушылар эвакуациялауда. Үй жануарларда қауіпсіз жерге көшірілуде. Жергілікті халық қызыл су мұндай мөлшерде келет деп күтпепті. Бұл маңда менің қызым мен күйеу балам тұрады. Екі немерем бар. Кешкі сағат 8 кезінде алқаптардан аққан су көріне бастады. Сол сәтте жиһаздардың барлығын жоғарыға көтеруге кірістік. Ал 22:00-де су үйге дейін жетті. Сөйтіп түнгі 1-де олар қауіпсіз жерге көшті. Табиғаттың мұндай тосын мінез танытуына бірден бір себеп биыл қыста қар мөлшерден тым көп жауды. Оның үстіне Ақмола облысынан тасқын су келіп жатыр. Ал жауын-шашын жығылғанға жұдырық болды. Наталья Чорба Рыжов көшесі 18 мекенжай бойынша орналасқан үйде тұрады. Оның баспанасы қызыл су астында қалыпты. Нәзік жанды құтқарушылар мен тәртіп сақшылары тұрғындарды алдын ала ескертіп, эвакуациялауға дайын болу керектігін жеткізді дейді. Новости смотрим, слушаем. Барлығымыз жаңалықтарды көреміз, тыңдаймыз. Биылғы жылы қызыл су алдыңғы жылдарға қарағанда көп болады делінді. Біз жиһаздарды барынша жоғары көтеріп, құжаттар мен киімдерді таныстарымызға апардық. Мұнда алдын ала құтқарушылар мен тәртіп сақшылары жүріп, тұрғындардың бар мүлкін есепке алды. Көшуге дайын болу керектігін де айтты. Табиғаттың мұндай тосын мінезіне ешкімді кінәлай алмайсың. Былғары зауытындағы жағдай сағат сайын өзгеруде. Қызыл судың деңгейі көтеріліп жатыр. Бұл жерге жедел түрде аймақ басшысы Құмар Ақсақалов жетіп, жағдайды байқады. Дамбаларды көріп, оларды тығыздау жұмыстарымен танысты. Былтыр салынған бөгеттің ұзындығы 700 метрден асады. Мұнда барлығы 2 бөгет бар. Мынау былтырғы дамбамыз. Былтырғы жасалған дамба ең төмен точкасы. Көрдіңіз ғой, неше мынау биыл өте көп су болғандықтан принципінде неше енді мынау орнатылған дамбадан үстінен де ағуға мүмкін. Сондықтан мынау бірнеше күн мынау дамба жаңадан дамба жасалынып жатыр. Соның нәтижесінде неше мынау көрзаводта біраз су әлі өтпеген. Бірақ тағы да бір төмен жерін тауып алып, сол төмен жерден тағы да су өтіп жатыр. Бүгінгі күні сол 105 үйге су кіріп қалды. Оны жаңа ғана өздеріңіз көріп отырсыңдар. Бүткіл үйлерден халық көшіріліп жатыр. Сондай ақ өңір жетекшісі жергілікті тұрғындармен де тілдесті. Халықтың көбі үйлерін тастап кеткілері келмейді. Барлығы да жағдай ушығып кетпесе деп өздері топшылауда. Үш күннің ішінде судың деңгейі 1 метр 70 сантиметрге дейін көтеріліпті. Биыл Сергеев гидроторабыда 64%-ға артық толған. Болжам бойынша қызыл судың деңгейі тағы 50 сантиметрге дейін көтеріледі. Сергеев су қоймасында проекті бойынша 693 миллион кубометр су қарастырылған. Бүгінгі күні сол су қоймасында 1 миллиард 133 миллион куб су жинақталған. Сол бүткіл суы сол Есіл өзені арқылы өтіп жатыр ғой. Бүгінгі күні 105 үйге су кіріп, жаңа ғана барлығын қарап шықтық. Пигіміз әлі өткен жоқ. Бірінші мақсатымыз ол барлық адамдарды үйлерден шығару. Арнайы комиссия жұмыс істейді. Сол дүниелері бір өшірі болатын болса, міндетті түрде бюджеттен төленеді болады. Бүгіннен бастап Петропавл қаласында төтенше жағдай жарияланды. Шалақын мен Есіл аудандарында ахуал тұрақталған. Шаһарға жеткен қызыл судан Зәрешті кентімен қатынайтын жол шайылып жатыр. Саяжайларда тасқын астында қалды. Өңір құтқарушыларына көмекке оңтүстік Қазақстаннан да техникалар мен арнайы жасақ жіберілген. Риат Шони, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна.